Жыл соңына дейін Мәскеу қаласында Байқоңыр кешені бойынша Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясы комиссиясының 6-шы отырысы өтеді. Кездесуде Байқоңыр қаласын дамытудың ұзақ мерзімді бағдарламасы бекітіліп, коммуналдық тарифтердің бағасын төмендету, кейбір жалға берілген нысандарды қайтару, газбен жабдықтау мәселелері қаралмақ. Бұл туралы президенттің Байқоңыр кешеніндегі арнаулы өкілінің қызметін қамтамасыз ету басқармасы басшысының орынбасары Мырзабек Демесінов онлайн режимде өткен интернет конференцияда баяндады. Айта кету керек, бүгінде Байқоңыр қаласында коммуналдық қызметтер тарифі облыс бойынша ең жоғары көрсеткіш болып табылады. Мәселен, жылу 67%, ыстық су 46% және электрмен жабдықтау 36% артық. Мамандардың айтуынша, қызмет құнын төмендетуге қатысты мәселе Ресейде өтетін комиссия отырысында оң шешімін таппақ. Кездесуде сондай-ақ Байқоңыр кешенін газбен жабдықтау жөнінде ынтымақтастықты дамыту және кейбір әлеуметтік нысандарды жалдан алу туралы келісімге қол қойылады деп күтілуде. Сонымен қатар Қазақстан азаматтарының балалары оқитын білім беру мекемелерін Қазақстанда оқу стандартына көшіру туралы мәселе де қаралмақ. Айта кетейік, қазіргі күні Байқоңыр қаласындағы 5 мектеп пен 1 балабақша қазақстандық оқыту стандарты бойынша жұмыс істейді. Тағы бір жаңалық, жыл соңына дейін Байқоңырда салынып жатқан 5 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы аяқталып, ел игілігіне берілмек. Қазіргі таңда енді 5 үйдің уже бес этаж төбесі жабылып жатыр. Бір этажда тек қана төртінші этаж бітіріп, бесінші этажға шығады. Енді жылдың аяғына дейін осы үйлер бітеді деп межелеп отырмыз. Байқоңыр қаласында қазір орыс тілінде Қазақстанның стандартымен оқуға ұсыныс бар. Жаңа мен 6-шы ертеңгі мәселе қаралатын мәселеде айтып өттім. 6-да қаралып, соны бізге возможностьке сұранып жатырмыз. Енді орыс мектебінде оқиды, Қазақстанның стандартымен оқығысы келеді мысалы. Қазіргі таңда Ресейдің стандартымен оқытылып жатқаннан кейін енді бізге ертеңгі ұлттық бірыңғай тестіміз бар, жоғарғы оқу орындары бар, соған оқуға бару үшін бізде өзіміздің еліміздің нақты стандартымен оқуға ұсыныс бар қазіргі таңда.